Алдағы 6 жылда елде ұшақ тапшылығы туындауы мүмкін. Сенат депутаты Ғалиасқар Сарыбаев үкімет басшысына жолдаған сауалында елімізде жолаушы тасымалын 99 әуе кемесі іске асырып жатқан мәлімдеді. 2030 жылға қарай жолаушы саны 24 миллионға жетеді деген болжам бар. Соңғы 30 жылдан бері әуе паркін жаңғырту жұмысы мардымсыз жүргізілген. Сондықтан қолданыстағы әуе флотының қысқару қаупі бар. Сенатор өңірлік әуежайлардың талапқа сай болу үшін инвестиция тарту қажеттігін атап өтті. Бүгінде тек оны ғана тәулік бойы жұмыс істейтін қону жүйесімен жабдықталған. Әуежайларды шетелдік компанияларға тапсыруда ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз етуде мәселе туындатады. Бұл ретте сенатор авиация мекемелерін бірлесіп басқару тетігін енгізуді ұсынды. Сондай-ақ кадрлар даярлығына көңіл бөліп, университеттер базасында ғылыми зерттеу институттарын құру маңызды. Оған қоса отандық зауыттарды авиаотын өндіруге қайта бағдарлау қажет. Еске сала кетсек, әуемен қатынайтындардың 70% Air Астананың үлесінде болса, скат жолаушыларының 23% ал қалғаны Қазақ Air тасиды екен.